Бейбітшілік шағын ауданының тұрғындары әлеуметтік мәселелерін айтып шағымданып отыр. 2000-ға жуық тұрғыны бар бұл аймақта инфрақұрылымдық жағдай жасалмаған, әкімдіктің табалдырығын тоздырып, қанша жерге хат жолдағанымен еш өзгеріс байқалмайтынына қынжылады тұрғындар. Ойық-ойық жол, қасқатар тізілген жарығы жоқ бағандар, кәрі желілермен жылу беру трассалары жоқ. Бұл мәселенің бәрі Бейбітшілік шағын ауданы тұрғындарының зарын айналған. Қыста жолдарды қалын қар басып қалады, ал көктем мен күз айларында көшелерді батпақ аралас су шайып өтеді. Қыстың күні, сосын көктем, күздің күні жүру вообще мүмкін емес. Не қар тазаланбайды. Сол өзіміз бәрін өзіміз нетеміз, көршілермен жиналысып бәріміз. Өзіміз бәрін шешеміз. Ақ жолды да өзіміз істедік, мысалға, көршілермен бірге. Сосын мусор әкетілмейді. Оны да өзіміз нетеміз. Центральный канализация жоқ, не маршрут жоқ. Сол үшінші маршрутты мынау Каспеттен негізі жақын мынау микрорайонға. Осыны осы жаққа қарай жүргізсе, жақсы болар еді негізі. Сол көп тұрғын жаяу жүреді. Школға барады, например, былай қарай садикқа барады, бәрі жаяу барады өздері. Иттер көп болады, кешкісін қараңғы болады. Сондай проблемалар негізі көп. Здесь у нас дорога. Жол жоқ, бүкіл жер батпақ болады. Жаңбыр жауған күндері балалар жүре алмайды. Мектеп мына жақта орналасқан. Автобустың бағыты айдалада. Зерендінің трассасына жақын жүреді. Бәрі бұл автобусты 1,5 сағат тосып, мектепке жету үшін 2 сағаттай уақытын жоғалтады. Бізде тіпті орталық көше жоқ. Әкімшілікпен ұзақ уақыт бойы келісе алмай келеміз. Тұрғындар жиналып, мән-жайды түсіндіріп, бірнеше рет хатта жолдаған. Бірақ ештеңе шешіліп жатқан жоқ. Кем дегенде орталық көше болса екен, автобус жүретіндей. Демишенко, Боговицкий, Балуан Шолақ, Мерей, Королев, Космонавта және Куниса көшелерінің қазіргі күйі осы. Ешқандай әлеуметтік жағдай жасалмаған. Онымен қоса шағын ауданның аумағына қоқыс тастап, әкімшілік жауапкершілікке тартылмай жүрген кәсіпорындар да бар. Жағдайдың тұрақталуын сарғая күткен жұрт балаларының қауіпсіздігіне алаңдап отыр. Қазір Бейбітшілік шағын ауданында жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жыл басынан бері Қажымұқан, Рахимов және Нұрпейісов көшелеріне асфальт төсеп, тротуар салуды бастадық. Сондай-ақ су бұру арналары да салынбақ. Үш көшені биыл аяқтаймыз. Қоқыс мәселесіне келсек, біз қаланы 4 учаскеге бөліп конкурс өткіздік. Экогрупп серіктестігімен келісімшарт жасастық. Қараңыз, бұл автобус бағыты жергілікті тұрғындармен келісілген. Қала әкімімен бірнеше рет кездестік. Осы учаскелерді аралап шықтық. Қыста автобус Қостанай трассасымен жүрсе, жазда бұрынғы маршрутпен жүреді. Мен тұрғындармен кездесіп сөйлесуге дайынмын. Күні мен уақытын нақтыласаңыздар болғаны. Бейбітшілік шағын ауданында жол салынбағандықтан жедел жәрдем көлігі келмейді екен. Тұрғындар бұл мекенге қатысты жағдайды әкімшілік бақылауға алғанын талап етіп отыр. Анар Рахымжан, Дархан Мұжыбаев, Темірлан Салимов, Көкше ақпарат.